Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Қызыдар. Ал бүгін деген бой TNT-ні, мыңдаған TNT-ні жаратын боламыз. Өте керемет болатын сияқты. Бұл челлендж деген, мәссаған, ё-моё, жерге төселіп жатыр ғой мына не деген. Ал достар, TNT-ні көрдіңіздер ме? Шеті жоқ сияқты ғой, ё-моё. Айналаның бәрі TNT, TNT бомба. Не алып алдым? Зажигалка, өйстіп өйстіп не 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 басыл ғой, мына басып алады қазір. Опа. Опа, қазір шығып алайын. Жарайын ба? Жарайын ба? 1, 2, 3. Жарылды, давай. Мәтә. Қатып жатыр. Бой, достар. Қатты. Бой. Базар жоқ, қатып жатыр, достар. Тағы да. Ұшырмайды екен, мына TNT-лер бар ғой. Ұшырса тіпті жақсы болар еді. Ұшып барып төсіне жарылып жатқандарын көріп дегендей. Достар, тағы да осындай істеуді үйретейін ба сіздерге? Жерге алтындарды, неше түрлі нәрселерді төсеп тастайсыз, может, тағы да басқа нәрселерді. Ол үшін лайк басып, каналға жазылып, комментарийға не істедім соны жазып отырыңыздар. Иә. Ой. Бой, ұшып кеткен іске ғой, достар. Қатып жатыр. Бой. Мә. Аңғара, достар, шеті жоқ сияқты ғой, қарасаңыздар, дөңгелек болып тұр ғой, дөңгелек. Бой, ана TNT-лерді қараңыздаршы, ұшып жатыр, ұшып жатыр. Тағы. Болса, ұшса. Бір орында қаттыра береміз бе? Болса, ё-моё. Болса деймін. Ё-моё. Ал достар, видеоны аяқтайын. Әйтпесе өсіп қаттыра беретін сияқты. Сіздермен бірге болған мен, Дар. Сау болыңыздар.